Қайрымды жандардың көмегімен баспаналы болған Екатерина Скворцованың қуанышында шек жоқ. Қазір ол жаңа баспанасында тұрып жатыр. Үйдің иесі бұл жағдайды естіп, өзінің жиһаздары мен ойыншықтарды балаларға сыйға тартқан. Екатерина Скворцова балалар үйінің түлегі. Саяжайдағы үйшікте 9 шаршы метрлік бөлмеде 6 баламен қиын жағдайда күн көріп жүрген азаматша түрлі жайтты бастан өткерген. Ол үшін баспаналы болу тосын жайт. Әлі сенер сенбесін білмей қуаныштан көз жасын тия алмайды. От души, вот от чистого сердца. Бізге көмектескен жандарға шын жүректен айтар алғысым шексіз. Бәріне денсаулық берсін, бақытты болсын деп тілеймін. Бұл менің аналық алғысым. Қайырымдылық жасаған азаматша 6 миллион теңгеге Подстепный ауылынан үйді таңдап жүріп алғызған. Іші жөнделген жуынатын бөлмесімен әжетханасы бар болуын талап еткен. Өзі Ресей Федерациясының азаматшасы. 4 баланың анасы көрінеді. Не знаю даже, как вас благодарить, у меня просто нет слов. Благодарить не надо, это же для ваших, для детей. Что вы же нормально, вы все заехали? Ну вот, занимаемся со сбором вещей. Вас, вам машину-то дали, чтобы переехать? Ну да, мужу на работе дали, он попросил и отпустили на 2 дня с работы. Хорошо. Ладно, давайте теперь занимайтесь устройством детей в садик. Давайте живите, чтобы все у вас было хорошо. У вас начало есть, дальше продолжайте сами, хорошо? Ну, конечно, Скворцованың күйеуін қазір қайта жұмысқа шақыртып алған. Благодарен людям за помощь такую. Адамдардың барлығына рахметімді жаудырамын. Бұрынғы үйіміз қиын еді. Өте нашар жағдайда тұрдық. Төбемізден су тамшылап ағып тұратын. Үйді 6 балаға теңдей қылып бөліп рәсімдеген Скворцова қазір балабақшаға кезек, емханаға тіркелу жұмыстарын қолға алып жатыр. Екатерина үй кезегінде жетім бала ретінде 891-ші болып тұрғандығын айта кетейік. Эльмира Рахмешева, Ербол Аманшин, Рустам Жумашев, ТДК 42, телеарнасы.